10 жылға созылған ауған соғысы әкені ұлдан жарды ерінен айырып, мыңдаған адамның жүрегіне өшпес дақ қалдырды. Сол сұрапыл соғыстың аяқталып, кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына биыл 30 жыл. Жалағаш ауданында осыған орай ерлікпен қаза тапқан интернационалист жауынгерлерді еске алуға арналған шара өтті. Тағзым алаңында бас қосқан көпшілік әуелі жат жерде жан тапсырған боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алып, рухына құран бағыштап ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Он жылға созылған ауған соғысына 22 мыңнан астам қазақстандық қатысса, олардың 800-ге жуығы Сыр өңірінің азаматы болатын. Ал ауған жеріне әскери борышын өтеуге Жалағаш ауданынан 34 жігіт барды. Сол азаматтардың ішінде тау шатқалындағы қанды қырғында ерлігімен көзге түсіп, жат жерде жан тапсырғандар да бар. Әрине, интернационалист жауынгерлердің есімі мәңгілік ел есінде. Атап айтар болсақ, Күзембай, Байтпай тек таңдаулар ғана берілетін Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталса, бірқатар жауынгерлер ерлік үшін медальмен наградталды. Оларды ұмытпас үшін естеліктер айтылып, ескерткіштер орнатылып, мәңгілік алаулар жағылды. Отан алдындағы азаматтық парызын өтеуге жұмыс жасаған халық мақтан тұтар белгілі азаматтардың есімін үлгі ету, ұрпақ бойына ұлағатты жолды паш ету мақсатында Жалағаш кентіндегі Жеңіс паркін қайта жаңғыртып, тағзым аллеясы деп өзгерттік. Үстіміздегі жыл ауған соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне әлеуметтік қолдау көрсету мақсатында жергілікті бюджеттің есебінен 24 адамға 1,818,000 теңге 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әр адамға 75,750 теңгеден бір дүркін әлеуметтік көмек көрсетілсе, жуық арада облыстық бюджеттен қосымша 2,424,000 теңге көлемінде қаражат бөлініп, бір дүркін 40 айлық көрсеткіш, яғни әр азаматқа 101,000 теңгеден материалдық көмек көрсетілетін болады. Бұл да болса 30 жылдық атаулы датаға мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қамқорлықтың бір көрінісі деуімізге болады. Отты кезеңдерді бастан өткізгендердің бірі Мұрат Алданберген. 20-ға толмаған жас жігіт қаруасынып, әскери борышын өтеуге ауған жеріне аттанды. Күрделі операцияларға қатысып, ерлігімен көзге түсті. Елге аман-есен оралған соң, құқық қорғау және білім саласында абыройлы еңбек етті. Ауған соғысы ардагерінің ендігі арманы елдің тыныштығы мен береке бірлігі. Соғысты қабылдаған кезім ол, сол Мазар-и-Шариф деген жерде болды. Перевал дейміз ба? Сол жерде ең бірінші атқылау болды. Оқ көрмегенбіз 18-19-дағы балдарымыз келген. Әдепкіде абдырау, сасып, былай неғылу болды. Кейіннен командиріміз бәріміз жинақтап алып, дәл осындай соғыс, осындай қиыншылық, жарылыс, басқа нәрсе болады деп ойлағанбыз. Салтанатты шарада Мұрат секілді сұрапыл соғыстың нақ ортасында жүрген жау жүрек жауынгерлердің ерлік істері дәріптелді. Сондай ақ кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанында 30 жыл мерекелік медалімен аудан әкімінің алғыс хаты табысталды. Мерекелік шара мұнан әрі концерттік бағдарламаға ұласты. Ауған соғысының тарихынан сыр шертетін көріністер қойылып, көпшілік жанарына жасалды. Шарада аудан өнерпаздарымен бірге ауған соғысы ардагерлері, ішкі істер бөлімінің қызметкерлері де өнер көрсетіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Әкімжан Жолтаев, Исай Шәріпов, Төрекхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.